Дәстүрлі мұстывы музыкалық марапаты бұйылда қызыл кілемге күл мұқтыларды топтастырды. Бұйылғы жылы мәртебелі меймандар қатарында Димаш Құдайберген мен Ержан Максим бой көрсетті. Алайда қызыл кілемде төбе көрсеткен Димаш Құдайбергеннің образы отандастарымызға жаға қоймады. Талғамға талас жоқ екенін ескермеген көпшілік серінің костюмын тым сұрықсыз деп сөкті. Жағымсыз пікір қарша борағаны сол-ақ еді. Ерек үлгінің авторы Құралай Нұрқаділова хейтерлерге жауап берді. Қарапайым стилист көшірет, ал суретші жаңа дүние ойлап табады. Егер мен ерекшелен алсам, демек жаңашылдық әкеле алдым деген сөз. Әрбір комментарий үшін рахмет. Есесіне Димаштың сахнадағы әсем орындауы оның образындағы олқылықты толтырғандай. Құдайбергеновтың ізін ала Ержан Максим де сахнадан табылды. Отандастарымызды сахна төріне шығарған ресейлік әншілер болса, марапаттан бір-бір жүлдені қолтықтап қайтты. Мәселен, Филипп Киркоровтың хитке айналған «Цвет настроения черный трегі» үшін үздік ән аталымын еншілесе, Зивер жыл жаңалық атанды. Сондай-ақ Сергей Лазарев үздік альбом егер ретінде жүлдеге лайық деп танылды.